Тағы да қайырлы таң баршаңызға. Бүгін біз 2019-2020 жылы ортада математикадан келген жаңа есептерді талдау сабағымыздың екіншісін бастаймыз, екінші сабағын. Біз алдыңғы бірінші сабақта 25 есеп талдаған болатынбыз. Енді бүгін менің жоспарым бойынша 30 есеп талдаймыз деп отырмын, жоспарлап отырмын. Онда біз бастайық. Егер естілмей жатқан болса, немесе сұрақтарыңыз болса, бірден микрофондарыңызды қосып қоя берсеңіздер болады. Мынау сабақ барысында. Келістік қой, так. Ондай болса, бірінші есеп. Так, бірінші есеп бізде не туралы екен қазір? Так. Тексеріп қойық. Бірінші есеп Мәндер облысы. Жалпы, алдыңғы осының бірінші сабағында, естеріңізде болса, бізде Мәндер облысы деген есеп болған еді. Сол кезде біз айтқан, мен сіздерге айтқан, тригонометриялық функциялардың мәндерінің облысының үш түрі бар. Жалпы, келетін есептердің үш түрі келеді бізде. Оның бірінші түрі, екінші және үшінші түрі. Біз алдында қараған кезде, біз екінші түрін талдағанбыз. Яғни, синус немесе косинус квадратпен келетін. Мынау үшінші түрі. Мынау сирек кездеседі, сондықтан көбісі бұны біле бермеуі мүмкін. Үшінші түрінде синус пен косинус келеді, екеуі де. И екеуінің алдындағы бізге мына коэффициенттер қажет болады ол кезде. То есть, не істейміз қараңыздар? Мәндер облысын табу үшін мына екі алдындағы коэффициенттерді квадраттап қосамыз. Яғни 36-ға 64-ті қосамыз. Сөйтіп түбірасына аламыз. Сол кездегі шыққан сан, яғни ол бізде қанша? 10 қоя. Сол бізде мәндер облысы болады. Яғни есептің жауабы бізде минус 10-нан плюс 10-ға дейін болады екен. Міне, үшінші түрі есте сақтаймыз. Синус пен косинус келеді, екеуі де келеді, ешқанда екеуінде де квадрат болмайды. Мына жерде плюс тұр ма, минус тұр ма бізге маңызды емес, мүлдем. Я? Оған қарамаймыз. Мына алдындағы коэффициенттер ғана керек бізге болды. Жақсы, ондай болса, бірінші есеп шықты. Келесі екінші есепке қарайық. Өте қызық есеп. Енді бұл бізде модульдік теңсіздіктер тақырыбының есебі. Бұны қалай шығарамыз? Жалпы модульдік теңсіздіктер деген менің тегін сабағым бар YouTube каналында. Сол жерден қарасаңыздар, мен бұндай есептерді шығаруын жалпы түсіндіргім. Ол жерде толықтай түсіндіруі бар оның. Бұл бізде модульдік теңсіздіктерге байланысты келетін есептердің ең қиын түрі мынау. Енді мен бұл жерде мысалы қазір есепті шығармастан жауабын тауып көрмекшімін. Мысалы мына екеуі жауап бола алмайтын нақты. Бірден көріп тұрмыз. Неге? Өйткені мына жерде тік жақша болуы мүмкін емес. Өйткені есептің берілгенде теңсіздікте тең деген белгі жоқ. Одан кейін енді есептің жауабы қайсысы болады? А бола ма? Д бола ма, Е бола ма, қайсы болатынын білу үшін мынандай бір тәсіл бар. Қараңыздар, мына сандар тұр ғой, мысалы минус 4, 3, 4, 0 деген. Осы сандарды мына жерге қойған кезде, мына x-тің орнына қойған кезде, екі жақтан бірдей сан шығу керек дұрыс жауаптан. Мысалы, 4-ті қойып көрейік, есептің берілгенін қойып көрейік. Мысалы, x азайту, 4 азайту 3. Иә, қосу модулясында ол бәрі бір шығады. И 4 азайту 1. Не шығатын көрейік. 4-тен 3-ті азайтсақ 1 шығады. 4-тен 1-ді азайтсақ 3 шығады. А 3-ке 1-ді қоссақ, мына жақта 4 деген сан тұр, көрдіңіздер ме? Екеуі бірдей. Сондықтан есептің жауабы уже мынау болатыны бірден түсінікті. Яғни мына 4 мына жерге қойған кезде шықты, көрдіңіздер ме? То есть осылай шығармастан да бұны шығаруға болады. Енді 0-ды қойып көрген кезде шығу керек. Енді 0-ды қойып көрейік, қараңыздар. Модулясында 0 азайтылған 3 и 0 азайтылған 1. Көрейік, мына жақтағы 4 деген сан шығам деген. Минус 3-тің модулясынан 3 болып шығады. Минус 1 модулясынан плюс 1 болып шығады. Міне, көрдіңіздер ме, 4 шығып тұрған. Сондықтан бізде есептің жауабы онда ешқандай күмәнсіз не болады деген Е нұсқасы болады екен. Түсінікті ғой, иә? Так. Ағай тамжы не тік жақша қалай 0 мен 4 қойсыз? Ол тік жақша болуы мүлдем маңызды емес. Бізге мына жерде тең болсын болмасын,
ол біздің есепті тексеруге ешқандай әсері жоқ. Мына жерде тең болса да, болмаса да сіздер 0.4-ті қоя аласыздар. Енді қараңыздар, неге 0.4 ала береміз? Өйткені мына жерде бәрібір бізде не тұр? Жай жақса тұр ғой жауапта. Яғни 0.4 бізде бәрібір кірмейді ғой. Түсіндіңіз бе? Бәрібір кірмейді ол. Бізге мына жерде 4-ке тең болып қалады деп ойлап отқан жоқсыз. Жоқ, ол 4-ке тең бола алмайды бәрібір. Неліктен? Өйткені есептің жауабында қарасаңыз жай жақса тұр ғой. Ол тең бола алмайды бәрібір. Сондықтан қоя беруге болады, ешқандай күмәнсіз. Ал шығару жолы қажет болатын болса, онда менің каналдағы модульдік теңсіздіктер деген тақырыбымды қарасаңыз болады, теңсіздіктер тақырыбын. Мен енді тест талдап отқаннан кейін оңай жолын көрсетіп жатырмын сіздерге. Жақсы, ары қарай жалғастырамыз. Үшінші есеп, сіздердің жақсы көретін есептеріңіз, бұл қозғалысқа байланысты мәселе есеп. Мәтіндік есеп. Моторлы қайық. Есеп қателер өзім ұмытпаймын да. Моторлы қайық ағыспен жүзіп А пунктінен Б пунктіне 1.3 сағатта барады. Ағысқа қарсы жүзіп ол 1.9 сағатта барады. Ағыстың жылдамдығы қандай болса, қайықтың жылдамдығы қандай? Қанша дейді? Енді бұрыннан келіп жүрген есеп, ешқандай проблема жоқ. Ең бастысы бізде мына нәрсені есте сақтау керек. Ағыспен жүрген кезде, мысалы, V1 деп алайық. Ағыспен жүрген кезде әрқашан не істейді? Катермен өзен ағысының жылдамдығы қосылады. Ағысқа қарсы жүзген кезде катерге немесе қайыққа өзен қарсы шығады деген нәрсені біз жақсылап есте сақтап алмау керек. Енді бізде мына жерде қайықтың жылдамдығы x болса, белгісіз болып тұр. Өзендікі берілген, қараңыздар, 2.4. Мына жерде қайықтық белгісіз x минус 2.4. Яғни біз қазір ағыспен және ағысқа қарсы жүзген екі жылдамдығын не істеп алдық, тауып алдық. Дан деген қоймаймыз, енді мен қазір бүгін басқа бағдарламамен, программамен жұмыс істеп жатырмын. Алдыңғысы кішкене ыңғайсыз болды. Енді қараңдар, бізде не білеміз бұл жерде, қараңыздар. Бір жолды барады, ол қайтады. Мысалы, қараңыздар, ол мынандай жылдамдықпен ағыспен жүреді. То есть 1.3 сағат ол ағыспен жүрген, қараңыздар. Міне. Қандай жол барды білмейміз. Бір жолды барды. Ал қайтар кезде ол 1.9 сағат жүрді. Неге ұзақ уақыт жүріп қалды? Өйткені ол қарсы шығып жатыр өзен ағысы, көрдіңіздер ме? И қайтарда да осы жолды барды ол. А-дан Б-ға барды, и Б-дан А-ға қайтып келді. Көрдіңіздер ме? Бізге берілген. Енді бізде мына екеуі бір қашықтық болғаннан кейін, осы екеуін бір-біріне теңестіре саламыз. Енді жақшаны ашайын мен. 1.3x қосу 2.4 тең болады. Так, мына жерде 1.9x азайтылған 2.4 көбейтілген 1.9. Иә, кері қайтады, осы жерден. Енді мына жерде не болып жатыр бізде? Так, мынау былай қарай кеп қосылады иә қазір. Так, 2.4 қосу 2.4 көбейтілген 1.9 деп ала берейік пока. Мына жақта 0.6x қалады. Мына жерде мен көбейтуді қалдырып кеттім. Мына жерде не бар бізде? Көбейту 1.3 бар. Жақ, мен оны өшірейін. Мына жерде бізде 1.3 көбейту 2.4 бар ғой тағы да. Так, 1.3 көбейту 2.4 бар мына жерде де. Так, енді x-терді мен қазір мына сол жаққа жинап тастап жатырмын. Көріп тұрсыздар, 0.16x болды. Ал ананы бері қарай алып келем. Так, мына жерде не бар? Алдында 1.3 көбейту бар. Так, сіздерге барлық көрініп тұр ғой, мен кішкентай жазылған жоқ па? Енді мен ана жерден 2.4-ті жақсының сыртына шығарып жіберсем, так, 1.3 пен 1.9 қосылып кетеді ішінде. Мен енді барынша калькуляторды қолданбай, немесе баған түрін көбейтіп отырмастан осындай неге барып жатырмын амалға. Так, енді 2.4-ті 0.6-ға бөле салуға болады, өте оңай. Бұл 4 болады. Сонда менде мына жақта x қалды. Ал 4-ті мен неге көбейтемін? Мына жерде мына екеуін қосатын болсам, менде 3.12 шығады. Енді 3.12-ні 4-ке көбейтетін болсам, 12.8 шығады екен. Яғни есептің жауабы E нұсқасында. Осындай есеп екен бұл. Түсінікті болған болса, егер білеміз, плюс қойып отырамыз. Жай ғана мен біліп отырамын сіздерге түсінікті екенін. Так, ары қарай жалғастырамыз. Бізде квадрат берілген дейді. М нүктесі квадрат қабырғаларынан
3,2 сантиметр қашықтықта орналасқан, егер M нүктесі ABC жазықтығынан мынадай қашықтықта болса, ABCD квадратының периметрін табыңыз дейді. Так, ол үшін де бізге сызу керек. Мысалы, мынау бізде квадрат, бірақ бұл бізге квадрат емес, қандай көрінеді? Параллелограмм деп көрінеді. Не үшін бұлай сызып отырмын, қазір түсінесіздер. Бізде анау M деген нүкте, M деген нүкте. Мына жерде жатыр мен қараңыздар. Мына надан, мынаның несіне түсірілген, ортасына түсірілген бір M нүкте тұр мына жерде. Ортада түсінді ма? То есть мынау жазықтық, квадраттың жазықтығы бұл стереометрияның есебі, бұл планиметрия емес. Сол жазықтың үстінде, квадраттың үстіне не істеген M деген мынандай нүкте тұр дейді. Мен қазір бірден қосып қойдым, қазір түсінесіздер не үшін. Бұл как бізде былайша айтқанда не болады қазір мынау? Пирамида болады ғой. Енді ол айтады, осы барлық қабырғаларына дейін 3-ті бірасты 2 дейді. То есть барлық қабырғаларына дейін деген, мысалы, мына қабырғаға дейін қашықтық, мына жерге дейін, иә? Иә, 3-ті бірасты 2 дейді. Апофема ғой, мына былайша айтқанда. Мынаған дейін қашықтық, мысалы, мынаған дейін түсірілген биіктік, ол да 3-ті бірасты 2 деген сияқты. Иә? Ал M нүктесі дейді. M нүктесі осы квадраттың жазықтығынан 2 сантиметр қашықтықта деген сөз. Мынау пирамиданың биіктігі түбірасты 2 дегенді білдіреді. Көрдіңіздер ме? Анау O дей салайын мен. MO ол биіктік сияқты болып көріну керек бізге. Енді бізден сұрап жатқаны квадраттың периметрін тап дейді. Енді квадраттың периметрін табу үшін мен мына жерді қосам енді. Мына жерді қосам не үшін? Өйткені маған қазір мына жерден Пифагор теоремасын қолдану керек болып тұр. Пифагорды қолданатын болсақ, онда x ол тең болады бізде. Иә? Так. X тең болады 3-ті бірасты 2-нің квадратынан, мынау кеп айтыңыз ғой бізде. Так, 18-ден азайту керек болады мына жерде 2-ні. Катеттің квадратын, сонда x 4 болады. Иә, түсіну қиындау, негіз оңай есеп, дұрыс айтасыз. Сонда мына жер 4 та. Яғни мынау бізде квадраттың қабырғасының жартысы ғой. Ал былай қарай қосатын болсақ, мына жақта да не бар негізі? Мына жақта да 3-ті бірасты 2 бар бағанағы. Иә, о жақтан да шығаратын болсақ, мына жерде де 4, сонда квадраттың қабырғасы бізде 8 екен де ол. Ондай болса, квадраттың периметрі 4 көбейту 8, 32 деген сөз. То есть бұл бізде бір жазықтыққа былайынан үстіне түсіреді. Бір пирамида сияқты болып қалады. Сондай есеп екен, стереометрияның есебі. Енді түсінген болсаңыздар, егер түсінікті болса, ары қарай жалғастырамыз. Жақсы. Вот келесі қызық есеп. Планиметрияның есебі. Так, үшбұрыштың екі қабырғасы 4 және түбірасты 3 сантиметр. Ал үшінші қабырғасы үшбұрышқа сыртта сызылған шеңбердің радиусына тең дейді. Өте қызық берілген. Үшінші қабырғасының ұзындығы бола алатын жауаптар дейді. Енді қараңыздар. Бұл жерде бізде үшбұрыш туралы әңгіме кетіп жатыр. Иә. Бір үшбұрыш сала салайын. Так, сонымен кеттік белгілейік. Мысалы, белгілі слайға қалай. Мынау бізде 4 бір қабырғасы, мынау түбірасты 3 дейді. Ал үшінші қабырғасы ол осы үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусына тең дейді. Яғни үлкен R-мен белгілі слайын. Енді бізге дейді осы үлкен R-ді, то есть мына қабырғасын, үшінші қабырғасын табу керек. Бұл есеп не нәрсеге негізделген қараңыз. Бізде егер үшбұрышына есепте былайынан берілетін болса, екі қабырғасы, үшінші қабырғасы деген сияқты әңгіме айтылатын болса, то есть сырттай сызылған шеңбер туралы әңгіме кететін болса, біз бірде мына теореманы еске түсіруіміз керек болады. Қараңыздар. Мына жер бізде белгісіз, иә, альфа. Бізде мынандай теорема бар. Синустар теоремасын білетін шығамыз, иә? Бір қабырғаны оған, енді бізде үшінші қабырғаны айтатын болсақ, оған қарсы жатқан бұрыштың синусына бөлген кезде 2r деген формула бар. То есть синустар теоремасы негізі былайынан жазылады. А бөлу синус альфа, Б бөлу синус бета, С бөлу синус гамма. То есть әрқайсына қарсы жатқан қатынастар өзара тең, және ең соңында өте маңызды мынандай нәрсе бар. 2r деген мынау сырттай сызылған шеңбердің радиусын білдіреді. Міне біз осыны қолданып қазір қараңыздар не таба аламыз. Мына екеуі
қысқарады. Бұл жерде не тауып аламыз біз? Пропорция бойынша синус альфаны тауып алады екенбіз. 2-ден 1 екен ғой. Ол не деген сөз? Бұрышымыз қанша сонда? 30 градус екен мына жер. Міне, мынаны сол үшін берген екен бізге. 30 градус. Ал енді бізге осы радиусты тау керек. Енді біз не істейміз? Бір есептің ішіне қараңыздар, мына есептің жақсы жері, ұнап тұрған жері. Енді косинустар теоремасына салу керек болады, қараңыздар. Косинустар теоремасы не дейді бізде? С квадрат тең А квадрат қосу Б квадрат. Иә, азайтылған 2АБ косинус альфа деген теорема. Не үшін бұл теоремаға келейін деп отырмын? Өйткені бізде мынау белгісіз, ал мынаның барлығы белгілі де. Бұрыш, косинус бәрі бар. Енді біз осыған салатын болсақ, так, бізде не еді? С квадрат емес, не болады? R квадрат, иә, С-нің орнына бізде мынау белгісіз қабырғасы тең болады. А квадрат, Б квадрат деген 4 пен түбірас 3 деп отыр. 16 қосу түбірас 3-тің квадраты 3, азайту 2 көбейтілген 4 көбейтілген түбірасты 3 көбейтілген косинус альфа, косинус 30 градуста түбірас 3 бөлінген 2. Сонымен қараймыз, не болады? Мына жерде 2 мен 2 қысқарайын деп тұр. 3 пен 3-ті көбейтсек, түбірас 3-те 2 3 болады, 12 болады. Мына жақта бізде қанша болып отыр? 19 азайтылған. Мына жерден 12 шығып тұр, иә? Сонда 7. Бұл r квадрат, демек біздің есептің жауабы радиусымыз, радиус болғанда, то есть жаңа 3-ші қабырғамыз, иә? Әрі сырттай салған шеңбердің радиусына тең. Түбірасты 7 шығады деген есептің жауабы. Ал бұл есепке не айтасыздар? Енден кіріп жатқан оқушылар бар екен. Так, бұрышты қалай таптыңыз дейді. Мен қарасаңызшы, мен синустар теоремасын қолданып синус альфа 2-ден 1-ге тең екенін тауып алдым ғой мына жерден. Мен қараңыз мына жерге. Синустар теоремасын көріп тұрсыздар ма? Мына жерде. Так, қазір. Бұрышты қосып алайын шығар. Міне, мынау бізде синустар теоремасы. Осы жерден шықты міне. 2-ден 1 деген сан шықты. 2-ден 1 ол менде альфаның қанша екенін білдіреді? 30 градус екенін білдіреді. Ары қарай кеттік. Өте жақсы есеп екен маған ұнады. Опа, анау не дейді? Так, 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 так. Ал енді 20-шы есепке берілетін есептер екен. Түсінуім бойынша мынау 6-шы есепте мындай бір жақсы керемет есеп негізі. ABC теңдігі 3 бұрыштың қабырғалары берілген, былай былай былай, А төбесінен 3 бұрыштың жазықтығына 8 см-ге тең, ол А перпендикуляр жүргізілген. Мына 6-шы есеп жаңағы квадраттың есебі бар ғой. Соған келеді, сәл-сәл уже түсінікті не болатыны. Жазықтыққа жүргізген деп айтсаң, значит, ол стереометрия, яғни геометрия не өкідеді. Көбіне пирамидаға ұқсап кетеді. Егер мынандай болса, онда төмендік сандардың арасында АК мен ОК-ның мәндерін табамыз. Қараңыздар, қандай болады есеп. Енді мен бұл есепті шығару үшін қазір мен есепті былайынан салайын, иә. Былай бір қабырғасын жіберейік. Сосын былай. Ой. Тоже сәл-сәл. И былайынан жіберсек. Мен қараңыздар. Мына жерде бізде ABC 3 бұрышы. Ой, ой, ой. Мына жерде так, ABC деген қабырғалар белгілеу керек болып тұрмаған. Енді мен қазір ыңғайлы болу үшін былай істейін. Қай жерге түсіріліп жатыр? Биіктік мынаған сұрады. Сондықтан мен мынаны А деп алайын. Мынаны Б деп алайын, мынаны С деп алайын. Так, мен мынаны үстінен жүргізе салайын. Ерекше болып қалды. Так, енді қараңыздар. Мына үш бұрыш бізде как жазықтықта тұр. Мына бір үстелдің үстінде тұр деп есептеңіздер. Осыған перпендикуляр жүргізілеміз қазір. Үстінен, то есть былай қарай мына жазықтыққа мынада перпендикуляр жүргізілген. Түсіндіңіздер ме? Сонымен так, перпендикулярды мен әдейі түсірдім. Енді қараңыздар. Ол бізде ОА деген перпендикуляр, міне қараңыздар. ОА деген перпендикуляр түсірдік.
Енді бізге А-ны берген 17 деп, А-сыны берген 17 деп, Б-сыны берген 16 деп. То есть, мынау тең берілуші бұрыш. Так, мынау 8. Қараңыздар, мынау 8. Енді бізде дейді АК деген кесінді Б-сыға перпендикуляр дейді. А, ондай болса, оны қазір мына жерден жүргізейік. Міне, мына жерден былай қарай бізде не жүргізілген? Перпендикуляр жүргізілген. Енді бұл АК бізде. Түсінді ме? АК деген мынандай бір не жүргізген? Биіктік жүргізген, үш бұрыштың биіктігі. Енді бізге тап дейді АК мен ОК-ның ұзындығын дейді. Так, біріншіден АК-ны табу өте оңай, неге екені ол тең берілу болғандықтан ол мынаны қақ бөледі. Әрі биіктік, әрі бисектриса, әрі медиананы АК деген. Сонда мына жер 8 болса, Пифагор бойынша АК не болады деген? АК тең болады. Түбір астында гипотенузаның квадраты 289, 17-нің квадраты. Мынау 8-дің квадраты 64, 225, ол бізде 15 деген сөз. 15 ол бізде АК, уже таптық бір жауапты. Ал енді бізге АК қажет болады. Не үшін? ОК-ны табу үшін, да? Так, ОК-ны жүргізетін болсақ, ол міне тұр, ОК. Так, сәл-сәл, дұрысылмай қалды. Так, ОК. Міне. Е? Так, ОК кесінсі мен тұр. Осын табу керген. Оны табу үшін бізде мынауда не болып тұр? Оғанда не болады? Перпендикуляр болады. Мына жер. ОАК үш бұрышы да тік бұрышты. Сондықтан біз не істейміз? ОК-ны тағы да екінші Пифагормен таба саламыз. Ол үшін бізге не керек? 8-дің квадраты 64 қажет. Және 15-дің квадраты 225 керек. 289, сонда ол 17. ОК-мыз 17, АК-мыз осымен 15 шығады. Міне осындай есеп. Сонда, бұл есеп қалай болды сіздерге? Түсінікті болды ма? Сәл-сәл бір не бар енді есеп, сонда анау бұрыш үш бұрыштың жартысы ма дейді. Сондай сияқты болып тұр ғой. Сондай сияқты негізі. Бірақ бұл жерде енді түсініп тұрсыздар ғой, бұл мынау жазықтық, бұл жерде стереометрия, то есть бұл планиметрияның есебі емес, бұл 3D сурет негізінде. 3D деп түсінулеріңіз қажет бұл жерде. Енді геометрия бәрібір де көп оқушыларға қиындық туғызуы мүмкін. Қанша дегенмен. Так, енді 7-ші есеп. Теңдеулер жүйесін шешіңіз. Кеттік. Бұл жерде енді теңдеулер жүйесінің оңай түрі келіп тұр. Оңай болғанда қалай? Синус х-ті мысалы а десек, косинусты б дейсақ, б деп алсақ, или негізі олай а, б демей-ақ бірден шығарып кете берсек те болады негізінде. А, б демей-ақ қойын. Мына жерде мысалы синус х тең косинус y деп тұр ғой. Онда мына жерге мен синустың орнына косинусты қойып кете саламын. Сонда қараңыздар не болады? 2 косинус квадрат y косу косинус y тең 3 деген теңдеу шығады. Енді бұл теңдеуді қалай шығарамыз? Бері қарай 3-ті алып келеміз. Сонда 2 косинус квадрат y косу косинус y азайту 3 тең 0. Енді түсініп тұрған жастар, бұл айнымалы енгізетін есебі. Сонда бұл 2a квадрат косу a азайтылған 3 деген квадраттық теңдеуге келеді. Біз a деп нені алып кеттік? Косинусты a деп алып алдық мына жерден. Так, енді бұл жерде вет шығара салуға болады, дискриминантты шығаруға болады, бәрібір разница жоқ. Енді мен дискриминант шығара салайын. Қосу 4 көбейту 3 көбейту 2 24 25. Сонымен A1 A2-ін табатын болсақ, минус 1 плюс минус 5 бөлінген 4. Так, біреуінен 1 шығады, минус болса минус 1 жарым шығады. Яғни бізде 2 мән шықты. Енді A деген ол бізде не? Косинус. Мына екеуін косинусқа қайтадан теңестіреміз. Сонымен косинусты бірге теңестіреміз. Бірінші, косинус бірге тең, бұл дербес жағдай. Косинус бірге қай кезде тең болады? 0 градуста, ал 0-ге 1 болған кезде біз 2 пен қосамыз. Онымен y табылды. Мүмкін екінші жауап бар шығар, іздеп көрейік. Минус 1 жарым. Енді бұл жерден бірден түсініп тұрғанда шығарсыздар. Шешім болмайды, өйткені косинус минус 1-ден кіші бола алмайды. Так, y-іміз 2 пен шықты. Енді x-ті таппайық. X таппайық, есептің жауабы бірден түсінікті сияқты. Бұл жерде, бұндай нелерде, жүйелерде де сіздер қарау керексіздер. Егер x-ті y-ді тапқаннан кейін,
Жауаптарында бір ғана вариант болса ондай, онда x-ті тауып, яғни синусты шығарып, сіздер уақыт құртпай қойсаңыздар болады. Енді бұл жерде даже шығара салу да қиын емес. Косинус бірге тең болса, бізде синус ол да бірге тең. Иә? Синус x ол да екеуі бірге тең ғой. Ал ол бізде шынымен де не болады? π бөлу 2 плюс 2 пм синустың 1 деген дербес жағдайын. Міне шынымен де жауап D нұсқасында. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Қатты сондай бір күрделі есеп емес. Келесі 8-ші есеп, енді ол өте сондай бір күрделі есептің біреуі. Өте маңызды есеп, өйткені мұндай есеп бұған дейін келген емес, ешқандай ұбытыда көрген емесім мен. Енді бұны қалай шығарамыз? Шығарудың екі түрлі жолы бар. Енді оңай жолы ол осы тұрған күйінде шығару. Яғни қалай? Біріншіден анықтау облысын тауып алайық. Жеке 9 азайтылған x үлкен 0-ден. 7 қосылған x үлкен 0-ден деп біз анықтау облысын жеке тауып алсақ болады. Анықтау облысын тауып алсақ бізде не болады ары қарай? 9 кіші x болады. Мына жерде x үлкен минус 7-ден. Яғни біздің анықтау облысымыз қазір не шықты мына жерде? 9-дан кіші, иә? 9-дан кіші, бірақ 7-ден минус 7-ден үлкен сандар шығып тұр. Яғни біздің анықтау облысымыз түсінікті ол. Минус 7 мен ненің арасы? 9-дың арасы болады екен. Енді келесі арқырай, но бізде кәдімгі интервалдар тәсілі арқылы не істейміз шығарамыз қазір. Жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. Яғни логарифм 0.10-2 негізді 9 минус x-ті 0-ге теңестіреміз. Сонда минус 9 x тең болады 0.10-2 0 дәрежесі 1. Сонда x-іміз 8 болады. Арқырай, екіншісін теңестіреміз. Логарифм 0.10-5. Жеті логарифм 5 негізді ол. 5 негізді 7 қосу x 0-ге тең болса, так, 7 қосу x тең болады, 5-тің 0 дәрежесі 1-ге, x тең болады, минус 6-ға, я? Минус 6-ға. Енді интервалдар әдісін салайық қазірден жерде. Интервалдар 2-ін салымыз керек қаз, анықтау облысы мен несін саламыз қарандыр. Мынау біреуіне анықтау облысы. Екіншісіне мына теңсіздіктің шығару жолын екіншісін шығарамыз. Саламыз, иә, қараңыз. Так, енді бұл жерде маңызды нәрсе не? Так, үстінде минус 7 мен 9-дың арасы. Так, минус 7 мен 9-дың арасы, иә? Бұл анықтау облысы еді ғой. Ал енді мынаған қарайық. Минус 6 мен 8-ді белгілейміз. Енді бұл жерде плюс, минус, плюс деп қойып кете алмаймыз. Бұл жерде ең маңызды нәрсе сол. Өйткені бұл бізде кәдімгі рационал теңсіздік емес қой. Бұл бізде логарифмдік теңсіздік. Енді бұл жерде мына таңбаларды бізге анықтау керек болады. Мына таңбаларды анықтау керек. Енді бізге айтады. 8-ден үлкен санды алып қойып көреміз мына жерге. Енді қойып көрсек, бұл қойып көрудің өзі оңай нәрсе емес. Сәл-сәл ойлану керек. Қараңыздар, 0.12. 8-ден үлкендеу, мысалға 8.15 деген санды қойсам болады, немесе 8.8 деген санды қойшы әдейі, қараңыздар. 9 азайту 8.8, мен әдейі бұл санды алып отырым, 8-ден үлкен, сонда қанша шығады, менде 0.02, 0.02 мен әдейі қойып алдым оны, ол бірге тең. Яғни, мына үстінден плюс деген таңба шығады, мына үстіне қойған кезде. 8-ден үлкен бір санды алып қойдыңыз ғой. Енді не істейміз, қараңыздар, астына да соны қоямыз. Логарифм 5 негізді. 5 негізді. Мына жаңа 8.18-ді 7-ге қоятын болсам, 8.18, менде не шығады? 5 негізді, мына жақта 15.18. Ну, в принципе, бұл түсінікті. Екеуі де бірден үлкен сандар ғой. Енді бізде логарифмде былай біле берсеңіздер болады. Егер екеуі де үлкен сандар болса, ол бізде оң сан деген сөз. Сонда ол да оң болады. То есть, мына жақта қандай шығады? Оң санды оң санға бөлген кезде бізде плюс деген таңба шығады. Енді екеуінің арасынан бір сан аламыз. Мысалы, 7 деген сан алсақ болады. Разница жоқ, қандай сан алсақ та бәрібір.
Енді үстіне қойсақ 0.2 9 азайту 7. Енді қараңыз ана жерде не қызық болатын. 0.2 амынау 2. Негізі бірден кіші, ал саны бірден үлкен болған кезде, бұл бізде сан не деген сөз? Теріс сан деген білдіреді. Есте сақтаймыз. Егер екеуінің біреуі негізі немесе саны бірден үлкен, екіншісі кіші болатын болса, онда ол теріс сан деген сөз, логарифм. Ал енді оны мына жаққа қойып көрейік. 5, так, 7 азайту, 7-ні аламайды екенбіз ғой. 6-ны алайықшы мысалы. Жарайды, 6-ны аласақ. 7 азайту 6. Ал бұл 0 болып қалады екен, 6-ны алсақ. Жарайды, 6-ны аламаймыз ғой. Мына жерде 6-ны аламаймыз деп тұрсыз. Қосу ғой. Кешіңізде мен мына жерде 7 ғой, мына жерде қосу екен ғой, мен азайту алып деп алмаймыз деп қоямын. Ала берге болады, иә? Логарифм 5 негізді 14. Екеуі де бірден үлкен ғой. Онда бұл оң сан. Ал оң санды, иә, теріс санға бөлген кезде бізде қандай сан шығады? Теріс сан шығады. Сондықтан мына жерде таңба теріс болады. Енді мынаны да біз не істеуіміз керек? Тексеруіміз керек. Ол да теріс болып қалуы мүмкін, иә? Сол үшін бұл есептің қиындығы сол. Екеуде логарифм болған кезде біз таңбаларын тексеруіміз керек. Сонымен келесі қандай болады? Оң болатын сияқты, енді қараңыздар. Енді біз минус 6-тан кіші сан алып көреміз. Енді минус, бірақ минус 7-тен өтіп кетуге болмайды. Өйткені ол минус 7-ден теріс болып кетеді. Минус 6.15-ті алып көрейік мысалы. Сонда логарифм 0.2 9-дан мысалы 6.5 деген санды алайық. Онда мынау қосу болады менде, қараңыздар. Мынау бізде мен минус мынадан 6 минус 6-тан кіші сан алып отырмын ғой. Минус 6.15-ті үстіне қойғыңызда плюс болып кетеді. Сонда бұл жерде не шығады қараңыздар? Негізі бірден кіші болып қалды, ал саны бірден үлкен болып кетті. Демек бұл сан қандай сан? Теріс сан. Енді оны минус 6.15-ті астына қоямыз. Так, астына қойсақ, 0.5 негізді 7-ден 6.15-ті азайтсақ, қандай сан шығады? Негізде бірден үлкен, бірақ саны, қараңыздар, бірден кіші болып қалды. Мынау бізде мына жерде уже көрініп тұр ғой. Бірден үлкен, мынау бірден кіші. Бұл да значит не деген сөз? Теріс сан. Ал теріс сан теріс санға бөлген кезде бізде қандай таңба шығады? Оң таңба шығады. Міне, осындай таңбаны тексеру қажет болатын мына кезде міндетті түрде. Сонда 0-ден кіші деген сөз минус аралықты бояймыз. Яғни есептің жауабы бұл жерден уже түсінікті сияқты. Минус 6 мен 8-дің арасы болады. Енді оның мына жерде негізінен шығармай ақ тауға болады деп қараңыздар. А боламайды, неге тік жақша тұр? Б боламайды, неге тік жақша тұр? С боламайды, тік жақша тұр. 8 түбір асты 3 деген мүлдем шықпайды мына жерден. Теңгеулерді шығарған кезде содан біз сразу Д деп белгілей берсек бұл жерде болатын еді негізі. Не осындай 8-ші есеп екен, сәл-сәл бір күрделі. Мынандай есеп мүлдем келмеген екі логарифм интервалдар әдісіне арналған есеп. Жақсы, түсінікті болса, онда келесі есепке көше береміз. 9. Не дейді? Так, тригонометриялық өрнек берілген. Так, не дейді? Косинус альфа наған тең болса, но бізде не үшін берілген? Бұл ширекті білдіріп тұр бізге, бірінші ширек екен. И синус екі альфаның мәнін табыңыз дейді. Так, синус екі альфаның мәнін табу үшін бізге не керек? Синус екі альфа үшін бізге екі формулаға салсақ, екі синус альфа, косинус альфа деген формула қажет екен. Так, енді бұны осын шығару керек бізге. Не істейміз? Бізде косинус бар, міне. Не жоқ, синус жоқ. Енді синус табу үшін, синус табу үшін, мына нәрсені есте сақтап аламыз. Екеуінің бөлімдері әрқашан бірдей болады. Алымдағын табу үшін, не істейміз? 29-дың квадратынан 21-дің квадратын азайтамыз. Так, сонда не шығады? Мына жерде а минус б, а плюс б бойынша 8 көбейту 50 ойнап тұр ғой. Жоғарыда 400, иә? Дұрыс қой, 8 көбейту 400-400-ден бізде 20 шығады. Сонда 20 бөлінген 29 шығып тұр. Так, синус альфамыз. Енді болды, орнына қоямыз. Сонда синус 2 альфа тең болады 2 синус альфа. Так, синус альфа бізде
Мен шықты. 20 бөлінген 29. Косинус альфамыз 21 бөлінген 29. Так, астында 841, ол бізде 29-дың квадраты. Үстінде 400-ге 21-ді көбейтеміз. 40-та көбейтеміз 21-ге. Так, бұл жерде 0 мен аяқталатын 840 болады. Так, 840 бөлінген 841. Так. Есептің жауабы Б және С болатын сияқты. Я екеуін кері жазып қойған және минус 1 деген дәреже беріп қойған екен. Жауабы дұрыс. Б мен С болады. Я, қатты қиын есеп емес екен. 10-шы есеп. Сындық нүктелер болмайтын функциялар. Так, сындық нүкте дегеніміз не еске түсірейік? Сындық нүкте дегеніміз ол туындысын тауып, я, кез келген функцияны нөлге теңестірген кезде шыққан түбірлерді айтамыз. Енді сындық нүкте болмау үшін бізде қараңыздар. X жоқ болып кету керек. Немесе, бөлшектің бөлімінде болып, алымында X болмай қалу керек деген сияқты. Мысалы, A-дан A функциясында сындық нүкте болады. Неге өйткені бұның туындысын тапқан кезде бізде 6X плюс 10 тең 0 деген теңдеу пайда болады. Бұл жерден X шығады. Сондықтан бұл жерде сындық нүкте бізде бар екен. Вот мынау B болады. Бір жауап. Неге өйткені туындысын табатын болсақ, 3x плюс 1 ол 3 қой. Ал 3-ті 0-ге теңестере алмаймыз. Бұл жерде ешқандай x шықпайды. Мынадан x шығады бізге керек емес. Мынадан x шығады керек емес. Синустың туындысы косинус олында 0-ге шығарып теңестерге болады. Вот мынау келесі жауап болады. Неге қараңыздар? 2x-тің туындысы ол 2x ln 2 тең 0 деуіміз керек, туындысы міне. Так. Көрсеткіштік функция ешқашан 0-ге тең болмайды. Так. Ал, мынау сан, сан 0-ге сан 0-ге тең болмайды тоже өзі, иә? Бұл жерде де не болмайды екен? Сындық нүкте болмайды. Так, мынаны туындысын тапсақ, бұл жерден шығады. Тангенстің, вот, тангенс те болмайды. Не үшін қараңыз? Өйткені тангенстің туындысы 1 бөлінген косинус квадрат x қой. Ал біз мынаны 0-ге тең деп теңдеу шығара алмаймыз. Өйткені бізде алымында ешқандай x жоқ. Бөлімдегі x ол бізде теңдеуді шығаруға не бермейді, мүмкіндік бермейді. Болды, есептің жауабы B, F, H болады екен. Так, жақсы, келесі 11. Так, теңсіздікті шешіңіз дейді. Теңсіздік. Бұлай қарағанда оп-оңай сияқты. Бұл қиындығы қай жерде? Қараңыздар. Егер жақсылап мән беретін болсақ, бұл бізде формуланы беріп тұр. 2x плюс 1-дің несі ол? Квадраты. 2x плюс 1-дің квадраты. Енді біз 2x плюс 1-ді 0-ге теңестіреміз ғой біз. Бұл бізде x-тен не шығады бізде? Минус 2-ден 1, немесе минус 0.5 шығады. Енді қараңыздар. Мен каналда сабақ бар, бізде рационал теңсіздіктер деген. Сол сабақты қарап көрсеңіздер, мен мынаны түсіндірем. Квадрат дәрежемен келетін осындай есептерде, интервалда, біз не істейміз? Мынаны екі рет жазамыз. Яғни, минус 0.5, минус 0.5 деп. Так, плюс, минус, плюс, 0-ден кіші деген сөз, мына аралықты алу керек деген сөз. Енді қараңыз, сонда бізде есептің жауабы, минус 0.5 пен минус 0.5-тің арасы болып тұр. Енді мынандай нәрсе бізде мен сіздерге түсіндіргенім сол сабақта әдіс бойынша ол минус 0.5-тің өзі дегенді білдіреді. Есептің жауабы минус 0.5-тің өзі болды. Квадрат келетін есептерде осылай шығады. Жақсы, 12. 12-ші есепте логарифмдік теңдеу берілген. Логарифм теңдеу, так, негіздері 3-3 дейді, ол түсінікті. Логарифм 3 негізді, x қосу 2, x қосу 5, тең, мына 2-ден 1-ді қараңызда не істейміз? Мынаған дәреже қылып апарамыз сразу, квадраттың қасына. Сол кезде, как раз біздің квадрат жойылып кетеді. 3 негізді, x қосу, x азайту 2-нің, бір дәреже соқ қолатына жерде. 2-ден 1 мен 2 несейді бір-бірімен қысқарып кетеді. Ал 1 дегенде логарифм 3-те 3 деп аласыламыз. Бізге барлығын бір негізге келтіру керек болып тұр.
Сонда логарифм 3 негізді x косу 2 бөлінген x косу 5. Тек мына жақта қасиет бойынша не істейді де? Логарифмдер азайтылған кезде негіздері бірдей, олар бөлінеді. Яғни x минус 2-ні неге бөлеміз? 3-ке. Енді екі жақта логарифмдер қысқарады. Сонымен бізде не шығайын деп тұр қазір? Пропорцияның есебі кәдімгі. Пропорция бойынша, енді көбейтетін болсақ, не болады? 3x қосу 6. Енді мына жақтарды бір-біріне көбейтеміз. X квадрат азайту 2x қосу 5x азайтылған 10. Так, барлығын оң жаққа жинап тастасақ, x квадрат. Так, мынау 3x, мына жақтан да 3x шығып тұр. Минус 16, демек x тең қанша шығады? Плюс минус 4. Енді қараңыздар. Неге жауапта екеу екі жақта жатыр? Иә? Өйткені екеуінің біреуі жауап бола алмайды. Қайсысы жауап бола алмайды? Бізде қараңыздар, плюс 4 и минус 4 екеу екі жақта жатыр. Минус 4 жауап бола алмайды дейді. Дұрыс. Неге? Өйткені мына жерге бізде мына анықталу облысында мына жерлерден, мына жерде минус шықпайды, өйткені квадраты бар ғой, оған бәрібір. Бірақ мына жерге қоятын болсақ, қараңыздар, минус 4 пен 2-ні қосқан кезде минус 2, мына жерде, и астында минус 4 қойған кезде 1, ал минус 2-ні 1-ге бөлген кезде терісінен шығып қалады. Сондықтан есептің жауабы минус 4 емес, плюс 4-тің өзі ғана болады. Есепті теңдеуді шығарғаннан кейін соңында бізге анықтау облысына кіре ма, кірмей ма тексеру керек екен. Жақсы. Мынау енді қызық. Қараңыздар, мында есеп бізде сауаттылықта да келеді. Енді жалпы парабола дегеніміз бізде екі түрлі болады. Ол жоғары қараған және төмен қараған. Жоғары қараса, бізде анау а деген x квадратының алдында коэффициент 0-ден үлкен деген сөз. Бірінші біздің байқайтынымыз ол мынау. Сосын мына параболада мына о x өсімен қиылыспайды. Яғни не жоқ, түбір жоқ. Қай кезде бізде мына квадраттық теңдеуде түбір шықпай қалады? Дискриминант не болған кезде? 0-ден кіші болған кезде бізде не болмай қалады? x1, x2 деген нәрсе шықпайды. Өйткені ешқандай түбір шықпайды. Сол үшін мына парабола көрдіңіздер ме? Жоғарыда жатыр. Енді келесі мына жерде өте маңызды c деген нәрсе бар қосып қойғанда олар. Дәл осындай вариант бізде на екі мына жерде тұр, а да тұр. Және тағы д да тұр. Енді C-ға қатысты біз не айта аламыз? C не болу керек бізде? 10 болу керек. 0-ден үлкен болу керек. Не үшін? Қараңыздар, мысалы, бізде x квадрат плюс 0-ден үлкен, мысалға 6x. Егер мына жерде біздің C-мыз, егер терістен болатын болса, мысалға, минус 1 деген сияқты. Мынандай есептерде бізде ешқашан дискриминант не болмайды? 0-ден кіші бола алмайды мынандай есептерде. Өйткені мына минус дискриминанттың формуласына минус пен көбейтіледі, әрқашан дискриминант бізде плюс болады. Егер мына жер минус болатын болса, c. Онда бізде ешқашан дискриминант 0-ден кіші болмайды. Дискриминант 0-ден кіші болады қай кезде? Мына жақтарда не болған кезде? Плюс болған кезде. Сондықтан енді мына жерде бізде қазір шығады ғой, мысалы деймін, 10 деп алайық та. Ондай болса, осындай кезде ғана бізде не болады? Дискриминант 0-ден кіші болады. Сондықтан бізде c 0-ден үлкен болу керек міндетті түрде. То есть дискриминант 0-ден кіші болу үшін c 0-ден үлкен болу керек. Ол міндетті. Онда жауап бізде D нұсқасы болады екен. Келесі 14-ші есеп өте қызық. Векторларды білетін оқушылар болса, білмейтіндер болса да. Коллинияр деген нәрсе бар, бізде түсінік бар. Қай кезде векторлар коллинияр болады? Коллинияр дегеніміз не? Коллинияр деген ол параллель екен. Так, а несін тексерейік? C мен D коллинияр дейді. Дұрыс емес. C мен D бізде параллель емес. Сонда жауап А бола алмайды. А тең МБ дейді. Вот мынау қызық. А тең МБ дейді. Дұрыс бол. Енді мына МБ деген векторды кез келген бір санға көбейтіп, А векторын шығаруға болады. Ең бастысы ол екі вектор параллель ма, параллель емес пе, соны білсек болды. Екі вектор бір-біріне параллель ма, параллель, демек мынау орындалады мынау. С тең НА дейді. Ол да орындалады. Неге? Өйткені екеуі де параллель ғой.
Ananı kanday da bir sanga köbeytsek, mana A vektorun çıkarıp alğa bolat, problema emes. Sonduktan bizde mana B variantı dürüs. C men D vektorların arasındağı burçtın kosinusu ters san. Вот мынау ең главный нәрсе осы мынау. Қараңыздар, C мен D-ның екі вектордың арасындағы бұрыш қандай? C мен D векторының арасындағы бұрыш қандай десем, сіздер былай ойларыңыз мүмкін тап. Ну, мынаны принципе жалғастыратын болсақ, былай қарай, мына былай қарай кеп тұр. Екеуінің арасындағы бұрыш сүйір сияқты болып көрінуі мүмкін. Бір қарағанда, сүйір сияқты. Біз білеміз, екі вектордың арасындағы бұрыш сүйір болған кезде біздің косинусымыз оң болады. Сөйтіп, олар мынаны белгілеп қоюы мүмкін оқушылар. Арасындағы бұрыш сүйір ғой, сол үшін бізде косинус оң болады деп. Жоқ, дұрыс емес. Бізде мына екеуінің арасындағы бұрыш сүйір емес екен. Ол дұрыс емес. Екі вектордың арасындағы бұрыш деп айту үшін олардың ұштарын бір нүктеге қою керек. Мысалы, мынаның басталған жері мынау, мынаның басталған жері мынау ғой. Осы екеуі бір жерге келу керек. Енді мен не істеймін сонда? Мысалы, мен атысыны мына жерге әкеп түсіресем де болады. Байна. Ештеңе өзгермейді. Өйткені не істедім мен? Вектордың бағытын өзгерткен жоқпын. Дәл алдында параллель әкеп қоя салдым. Вот, мына кезде ғана бізге не көрінеді екен? Бұрыш көрінеді екен. Ал мына бұрыш қандай бұрыш енді? Доғал. Екеуінің арасындағы бұрыш доғал. Ал доғал деген сөз біздің косинусымыз теріс сан деген сөз. Мына С дұрыс екен. Мынау дұрыс емес, оң деген. Бұл жер түсінікті болды ма? Өте маңызды нәрсе мынау. Екі вектордың арасындағы бұрыш доғал, косинус теріс бола ма, оң бола ма деген. Жақсы, ары қарай кеттік. А мен Д коллинияр дейді, дұрыс емес. Б мен Д коллинияр, дұрыс емес. А, Б, С коллиниярлар дейді, дұрыс міне. А, Б, С үшеуі бір-біріне. Иә, енді бізде векторда тек қана не бар? Косинусқа ғана қатысты келеді ғой векторлар. Ешқашан синус, тангенс, котангенс келмейді ғой. Так, сонымен біздің есептің жауабы дұрыс болды. Д тең МБ дұрыс емес. Неге екен? Д мен Б бізде не емес қой? Коллиниар емес қой. Сондықтан оларды бір-бірінен шығару мүмкін емес. Міне, үш жауабымыз біз. Ал дәл жаңағы есеп, бірақ не істеген? Төмен қарай қарасып болған. Одан не түсінеміз? Так, біріншіден, А-ның нөлден кіші екенін түсінеміз бірден. Өйткені төмен қарап атыр. Дискриминант бұл жерде тоже нөлден кіші. Неге? Өйткені бізде байқасаңыздар, мына OX пен мынау мүлдем қиылыспайды. Демек не жоқ? Мына жерде түбірлер жоқ. X жоқ. Ал дискриминант 0-ден кіші болу үшін бізде міндетті түрде C не болу керек? 0-ден үлкен болу керек. Өйткені C 0-ден кіші болған кезде бізде ешқашан дискриминант 0-ден кіші бола алмайды. Сонда жауабы A 0-ден кіші, D 0-ден кіші, C 0-ден үлкен болу керек. Так, ол вариант бізде қайда тұр? А, жоқ, ол емес, ол емес. A 0-ден кіші. Так, так, так. Аха. Мына жерде жоқ. Мына жерде қараңыздар, бұл жерде олай болмайды енді қараңыздар. Қараңыздар қана, неге? Мына жерде C бізде енді 0-ден кіші бола береді. Мына жерде керісінше C 0-ден кіші болу керек. Неге? Қараңыздар. Өйткені біздің A 0-ден кіші болып кетті ғой енді қараңыздар. Мысалы, я, қараңыздар, минус x квадрат, я. Допустим, мына жерде қандай сан тұрған маңызды емес, бізге B деген мүлдем қатысы жоқ қой. Допустим, 3x, я. И мына жерде мысалы минус 4 тұратын болса, иә, не болады? Дискриминант бізде 0-ден кіші бола. 0-ден кіші бола ма? Болады. Неге? Өйткені мына минус пен мына минус бізде плюс болып кетеді ғой формулада. 4 атысы ғой. И мына жердегі минус келеді да дискриминантты минус қылады. Иә, сондықтан А 0-ден кіші болған кезде С да 0-ден кіші болу керек. Төгізде мына екеуі плюс болып кетеді да мына дискриминанттағы минус келіп қайтадан не істейді мынаны теріс қылады дискриминантты теріс қылады вот осы жерде осы момент бар екен сәл қалды иә біз жіберіп алайын деп қалдық сонда біздің жауабымыз үшеуі де теріс болу керек екен бұл жағдайда иә сол кезде мына жерде қарасаңыздар 9 азайту 4 көбейту 4 көбейту 1 болады да мына теріс сан шығады көрдіңіздер ма егер біз C-ны 0-ден үлкен деп алып қалатын болсақ мына жерде онда мына жер бәрі плюс болып кетер еді неге өйткені мына жердегі минусты біз ұмытып бара жатыр екенбіз А-мыз да біздің 0-ден кіші ғой иә так ары қарай
16 есеп, так, кызык есеп, дененин көлөмү дейт. Көлөм деген өтө сирек кездесетин эсеп негизи. Ондан жасалат тыңдаңыздар. Y1 x / 2 сызыктар менен жана OX OY көздөр менен шектелген фигураны OX үстүнөн айналдырганда пайда болгон дененин көлөмү дейт. А, бул түшүнүктү болуу үчүн бөлүмүнө так, биз эмне истейбиз азыр мына жерде? Андай өз салайык. Я? Так, мен икеуін ғана салып жібермесін. Так. OX, OY көрсін салып адым. Я? Енді қараңыз. Так, бұны негізі былай қарай жалғастырған дұрыс еді. Қараңыздар, OX, OY, иә? Бұл жерде бізге айтады, Y тең 2 деген түзумен дейді. Y тең 2 деген мына жерде жатыр. Примерін ала салайық. Так, мына жер 1, мына жер 2 болатын болса, мына Y тең 2 деген түзу ол міне. Мына Y тең 2 деген түзу. X тең Y тең 1 екен ғой, мына жерде. 1 екен ғой. Y тең 1 болса, онда мына жер 1. Бізде x тең 2, иә? X тең 2 деген, так, мынау x тең 1, мына жер x тең 1 мына жер. Мынау бізде x тең 2 деген түзу. Және OX, OY өстермен десе, онда біздің фигурамыз мына жерде ол міне, қараңыздар. Мына төртеуімен шектелген, сонда көрдіңіздер ме? Бұл не екен? Бұл тік төртбұрыш. Егер бізден қазір аудан сұраған кезде, аудан сұраса, иә, ауданы қанша болар еді? Мына 2 көбейту 1, 2 деп ала салар еді ауданы. Бірақ бізден не сұрап жатыр, қараңыздар. Осыны OX пен айналдырған, OY пен емес, OX пен айналдырды деген сөз, қараңыздар, не болады бұл жерде? Бұл жерде OX пен айналдырған кезде, мына тік төртбұрышты айналған кезде не пайда болады? Сириметриден білеміз, иә? Тік төртбұрышты айналдырған кезде цилиндр шығады. Мына OX пен айналдырған кезде. Так, осы цилиндрдің көлемін тап дейді. Бұл жерде мен жаңағы негізі формасы бар ғой, мен көлем табатын формула бар өзі. P A B F квадрат X DX-ті қолданамыз ба деп ойласам, ол қажет болмай қалды. Бұл жерде бізге кәдімгі цилиндрдің көлемін формасын салып аламыз. Сол P R квадрат табанның ауданы көбейтілген биіктігі. Так, R деген цилиндрдің радиусы мына жерде 1-ге тең. Сондықтан P көбейтілген 1. Ал биіктік бізде 2-ке тең ол мынау. Мына жер ғой, мына x қой. Сонда есептің жауабы 2π екен ғой. Міне осындай қызық есеп. Ал негізі мұндай есептерде мынаны қолдану керек бізге. π көбейтілген мынау шектері a, b, f квадрат x, dx деген формула бар. Бірақ біз оны қолданбай-ақ мына жерден сириметрияның, яғни цилиндрдің формасын қолдана салады екенбіз. Так, 16 түсінікті ғой. Келесі 17-ші есеп. Ондай. Бұл енді постоянно келіп жүрген есептердің біреуі. Бізде не істейді? Мұндай жағдайларда екі ерітінді бір-біріне қосылады. Қандай да бір. Сол кезде бір ерітінді пайда болады. Осы ерітіндінің несін табу керек? Жаңа пайда болған ерітіндінің концентрациясын. Так, не істейді? Біріншісінде 0,15 килограмм бар дейді. Екіншісінде 1,5 килограмм бар дейді. Так, мынаның құрамында 20% бар қышқыл, мынаның құрамында 30% бар. Дейді, қосылған кезде пайда болған ерітіндінің концентрациясы қандай дейді? Есеп, өте оңай, есте сақтаймыз. Так, біріншіден мынаның қанша килограмм пайда болады бізде? Бізде жалпы 2 килограмм ерітінді пайда болады. Енді мынаның құрамындағы бізге не керек? Мынаның құрамында қанша қышқыл бар екені керек болады бізге. Оны табу үшін 0,15-ті біз 0,12-ге көбейтеміз. Иә, қараңыз. Сонда 0,1 болады. Сонда мынаның құрамында 0,1 килограмм не болған? Тұз болған. Мынаның құрамында қанша болғанын тауып алайық. Оны 1,5-ті 0,3-ке көбейтеміз. Сонда 0,1
100'ten 45 kilogram болған. Демек, мынаның ішіне 2 қышқыл қосылды да, мынаның құрамында қанша жүр қышқыл сонда? 0,155 килограмм қышқыл барынан құрамды. Енді бізде концентрация дегеніміз сол қышқылдың массасын. Я, неге бөлу? Жалпы еріндің массасына бөлу екен. И 100-ге көбейту, я, формула. Сонда бізден бұдан шығатыны 55-ті 2-ге бөлген кезде 27,5 қой. Ең сұқасы. Бұл енді сауаттылықта да келіп жүр. Егер көрген болсаңыздар, сауаттылықта да бар, дәл осында есеп. И математикада да кездесе деген. Так, ары қарай жалғастырамыз. 18. Функцияның мәндер облысын тап дейді. Так, мәндер облысы. Бізде анау дискриминант түрінде келетін мәндер облысы. Бұндай есептерде біз ең оң жолы былай қараңыз. Логарифмге пока қарамаймыз. Мына ішіндегі x квадрат қосу 2x қосу 11 деген функция керек бізге. Осының туындысын табайық. Туындысын тауып аламыз. 2x қосу 2. 0-ге теңестіреміз. X тең минус 1. Осы минус 1-ді енді есептің өзіне әкеп қоямыз. Мына неге. Сондықтан бізде не болады? LG минус 1-ді әкеп қойсақ, минус 1-дің квадраты 1, минус 2, плюс 11 ғой. LG 10 шығады. Ол қанша бізде? Ол 1 деген сөз. Енді есептің жауабы мына жерде либо минус шексіздіктен неге дейін болады? 1-ге дейін болады. Либо 1-ден плюс шексіздікке дейін болады. Қайсысы болатынын қалай білеміз? Так, біріншіден ол мынаған қарау керек. Мынау бізде x квадрат деген не істейді? Өсе береді деген сөз. И мына жерде негізінде не? 1-ден үлкен. Иә? То есть екеуі де өсіп жатқандықтан, мынау бізде 1-ден үлкен болып тұр ғой, мынау. LG деген A бізде 1-ден үлкен болып тұр. 1-ден үлкен болса, мынау бізде өспелі функция деген сөз мынау. Қараңыздар. A 1-ден үлкен, өспелі. 1-ден үлкен болғандықтан бізде бұл функция плюс x-ке дейін кете береді. Егер мына жерде LG емес, мысалы, логарифм 0,3 па, бір басқа бір сан болғанда, бұл не болар еді бізде? Ена x квадрат болып тұра береді. Мен x квадратты пока плюс деп қарастырып отырмын әлі. Егер дәл өшір осында болғанда ол керісінше болушы еді. Жауабы минус шексіздіктен 1-ге дейін болушы еді. Сондықтан бұл жерде бізде мына негізі 1-ден үлкен болғандықтан бұл өспелі функция тек қана өседі. Егер мына жерде 1-ден кіші болғанда кеммелі функция өзі мынау болушы еді. Жауап сонда бізде B нұсқасында болады екен. Так. Күрделі функциясын құратын f және так, мына функцияны құрады дейді. F at x неге тең дейді ол? 2 k тангенс 3x функциясын құратын болса f пен g(x) тап дейді. Бұл жерде түсінікті. F деген ол мына функцияны береді, мына өзін береді k тангенстің. Сонда f at x ол бізде f at x ол басында не болған? 2 k тангенс x болған. Енді осының x-нің орнын мына жерде көріп тұрсыз ба не қойып жүрген? 3x деген функцияны қойып жүрген. Сонда g(x) ол бізде 3x деген функция. Міне. Мынаны әкеп мына жерге қойған кезде бізде не шыққан? y-тен 2 k тангенс 3x. Сондықтан бізде g(x) ол 3x, ал бастағы f деген функциямыз ол 2 k тангенс x. Так, түсінікті болды ма? Бұл күрделі функция деген тақырып қой өзі. Так, ары қарай 20. Бір топ туристерге дейді, ұзындығы 9 километр болатын Балқантау жолымен жоғары және төмен түсу үшін 5 сағат уақыт қажет болды. Егер олардың төменге түсуге кеткен уақыты жоғары шығатын уақыттан 1,5 есе кем болатын болса, онда туристер таудан қандай жылдамдықпен түскен тағы дейді. Так, біріншіден, былай істейік. Төмен түскен уақыт x болсын. Онда жоғары көтерілген уақыт не болады? 1,5x болады. Неге? Өйткені жоғарыға кететін уақыт төменде кететін уақыттан, енді мынаны керісінше оқитын болса, 1,5 есе көп деген сөз. Сонда барлығы болып 5 сағат уақыт жұмсаған ғой. Енді біз қазір осы жерде не тауып аламыз? X тауып алатын болсақ, ол 2 болады. Яғни олар не істеген? Төмен түсуге 2 сағат жұмсаған. Енді ол
bizde kaşıqtı kança kilometre? 9 kilometre de 2 saatte tüsken bolsa, demek tömen tüsken jıldamdık olardın 4,5 kilometre saatine eken. O da eşkanday kıyımdır jok. 21. Vektorlarının arasındağı bұрыштың косинусы, енді стандартын есеп, векторлардың косинус альфа формула бізде не дейді? Екеуінің скаляр көбейтіндісі неге көбейт бөлу керек дейді? Екеуінің ұзындықтарына бөле салу керек дейді. Не істейміз? Скаляр көбейтінді дегеніміз не? Формула бойынша ол сәйкес координаталарын бір-біріне көбейтіп қосу. 2-мен 1-ді көбейтеміз, 2 қосу. Minus 1 men 2-ni ko'paytiramiz. Minus 2 qo'su 3 men minus 5-ni ko'paytiramiz. Minus 15. Mana bizda skalar ko'paytindi. Al endi bizga ikkovining uzunligi kerak. Al uzunliklarini qalay aytamiz? Eske tushirib, uzunlik deganimiz tub orasida mana sanlarni kvadratda qo'su. Tak, sonda A vektorining uzunligi tavarin bo'lsa, 2-ning kvadrati 4 qo'su 1 5, 5 qo'su 9, tub orasida 14. Көбейту B векторының ұзындығын табу үшін дәл осындай. 1-дің квадраты, 2-нің квадраты 4. 4-ке 1-ді қосамыз 5, 5-ке 25, 30. Сонда жоғарыдан бізде не шығып жатқанына қарайық та. Мына екеуі жойылып кетсе, минус 15 шығып тұр. Ал астында, түбірасынан шығып кете алатын дай нәрсе так, мына жерде мен мынаны былай жазайын әдейілеп. Түбірасы 7, ал түбірасы 2 ғой. 14 деген. Неге үйтіп жаздым? Өйткені түбірасты 30-дың ішінде де не бар? Түбірасты 2-ні жер. Түбірасты 2 бар. Сонда ол түбірастына екеуі бізде 2-ні береді та, ана жақта кімдер қалады? Минус 15 бөлінген 2 түбірасты 7 көбейту түбірасты 15 болу керек. Енді не істеген олар? Мына иррационалдықтан құтылады. Түбірасты именно түбірасты 15-тен құтылады. Не үшін одан құтылады? Өйткені астында 15 шығады қазір. Мына екеуі 15-ті береді та, мына мен қысқартады. Сонда есептің жауабы минус түбірасты 15 бөлінген 2 түбірасты 7 болады екен. Так, бұл иррационалдықтан құтылу деген мәселе. Қатты қиын нәрсе емес сияқты. Келесі 22-ші есеп, өте жақсы есеп, қызық есеп бұл. О шеңбердің центрі суреттегі берілгендер бойынша x, y-дің мәндерін тап дейді. Бұндай жалпы бұрыш шеңбердің ішінде бұрыш келетін болса, бізде бір қасиетке негізделіп беріледі ол. Сіздерге қасиетті айтып жібере салайын. Өте көп келеді ол қасиетке байланысты есеп, бұл мынандай. Қараңыздар. Мысалы, мына центрі, иә, мына центр мен бір бұрыш қосайын. Мысалы, так. Былай және былай қосайық. Иә? Мынаның аты, мына бұрышты біз не деп айтамыз? Альфаны центрлік бұрыш деп айтамыз. Альфа ол бізде центрлік бұрыш деп аталады. Альфа ол центрлік бұрыш. Енді осы екі доғаны керіп тұр ғой. Осы екі нүктені мен мына жақтағы басқа нүктемен қосатын болсам, мына бета деген бұрышты бізде не деп айтады? Іштей сызылған бұрыш деп айтады. Іштей сызылған бұрыш деп айтады. Қараңыздар. Бұл үшін бұл екеуіне қатысты қандай әңгіме бар бізде? Мына центрлік бұрыш іштей сызылған бұрыштан екі есе үлкен болады. Міне осыған негізделген есеп бұл жерде. То есть мына жерде бізде мынау x бар ғой, мынау x y-ден екі есе үлкен болады. То есть мына y-іміз біздің былайша айтқанда 2x қой. Так, окей. Енді бұл жерде қызық нәрсе не? Қараңыздар. Мынау енді центрлік бұрыш, мен мынандай не алдым ғой, сүйір бұрыш алдым. Мысалы доғал бұрыш алып көретін болсақ, ол қалай болады? Мысалы мен доғал алайын. Мысалы так, иә,
Мысалы, мен мына жерде альфа деп нан алып отырмын ғой мына жерде. Мен альфа деп ол жерде емес, мысалы, мына жерде алатын болсам. Мына жерде алатын болсам, мысалы, мынау менде центрлік бұрыш нан болатын болса. Ондай болса, оның несі қайда болады? Іштей сылған шеңбердің центрі. Оған іштей сылған не қайда болады? Ол мынау болады деген ғой. Мына жақта болады. Түсінді ме? То есть, былайша айтқанда, әрқашанда мына центрлік бұрыштың артында жатады ана іштей сылған бұрыш. Міне, мына альфа болатын болса, егер мынау центрлік бұрыш болатын болса, оған іштей сылған бұрыш ол бетта болады. Егер мен альфа деп мына жерде алатын болсам, онда оған іштей сылған бұрыш мына жақта жатады. Мына жаққа кетіп қалады да, мына бетта. Енді бізде байқасаңыздар, мына 100 деген іштей сылған бұрыш, оның центрлік бұрышы мына жер ғой. Мынау 100, ол іштей сылған бұрыш болады кімге? Мына жерге. Сонда мына жер бізде 200 градус деген сөз ғой. Так, сонда мына x-імізді табу үшін енді 360-тан 200-ді тапсақ қанша болады? X бізде 160 болады деген ғой сонда. 160 болатын болса, мен мына жерде өтірік істедім ғой, 2x емес, мына x бөлінген 2 болады мына жерде. Керісінше мынау центрлік бұрыштан не болады? 2 есе кіші болады мына іштей сылған бұрыш. Сонда 160 болатын болса, мынау бізде қанша болады? 80 болады. Есептің жауаптары. Енді түсінікті ғой, бұл іштей сылған бұрыш пен центрлік бұрыш дегенді есте сақтап алу керек. Не дейді мынау? Диаметрі 30 сантиметрге тең қорғасын шардан диаметрлері 3 сантиметр болатын қанша шар құюға болады дейді. Енді былай оңай айта салатын болсақ, қараңыздар, мынаның диаметрі мынаның диаметрінен 10 есе үлкен. Мысалы қараңыздар, диаметр 1, диаметр 2 деп алайықшы. Мынаның диаметрі мына үлкен анаған қарағанда қанша есе? 10 есе үлкен. То есть қатынасы олардың 10-ның 1-ге қатынасындай. Ал бізден қанша шар құюға болады дейді. То есть көлемі қанша есе үлкен екен осы жерден бірден табуға болады. Қараңыздар, мынаның диаметрі мынадан 10 есе үлкен болатын болса, енді диаметр деген ол бізде не? Өлшем бірліктері кесінді ғой, сантиметр мысалы. Ал олардың көлемдерінің қатынасы, көлем деген бізде куб. Онда қанша болады? 1000-ның 1-ге қатынасындай болады. То есть мына диаметр 30 сантиметрдің болатын қорғасын шардан, бір шардан, мынандай шардың қаншауын шарға болады, сонда 1000-ын шарға болады. Деп, бұны осылай қарап тұрып айта салуға болады. На самом деле, қалай істеуіміз керек? Біз мына 30 сантиметр болатын қорғасын шардың көлемін табуымыз керек. 3-тен 4 пи r куб, то есть пи r куб дегеніміз 30-дың квадраты ғой. 30-дың кубы, то есть, 30-дың кубы. Пер куб. Осыны неге бөліміз керек? Мына қорғасынның диаметрі көлеміне бөліміз керек. Қанша шығатынын білу үшін 3-тен 4 пи көбейтілген 3-дің кубына. Радиус бола ма ол? Маңызды емес. Мысалы мен мына жерге, негізі бұл жерге 15 талым керек, дұрыс айтасыздар. Негізі 15 талым керек. Мына жерге мен 3 бөлінген 2-ні 1,5 талым керек. Ол маңызды емес, есептің несін өзгертпейді ол. Дұрыс айтасыздар, бірақ мына жерде мен қате жазып қойдым, 15 деп алсақ, онда біз мынаны мен не деп аламын? 1,5 деп аламын ғой. Енді бәрібір де разница жоқ қой, мына қараңыздар, мынау қысқарып кетеді, мынау қысқарып кетеді. Енді мынау 1,5-ды 15-ке бөлейік, 15-ті, то есть неге? 1,5-ға бөлейік, енді екеуінде де куб тұр ғой сыртында. Мынау ішінен қанша шығады? 10 шығады. А 10-ның кубы ол 1000, то есть 1000-ын шарға болады мынандай шар бұны деген сияқты ғой. Сонда жауап А болу керек екен. Так, 24. Мынау өте сондай серьезный есептердің біреуі. Жауапты бұл жерден таба аламыз ба екен? Так, мынау болмайтынын түсінікті сразу.
Кені екі тең екі жақтан болу мүмкін емес. Енді не істейміз? Бұл есепті қазір ретте қояқтан жәдемле бар. Бұл есепті жақсылап жазып алу үшін бізде мұна түбірасын өзін қалдыру керек. 8 қосу 2x минус x квадрат қалдырсақ. Так, мыналар ана жаққа жер көрек 3x минус 6 деп. И екі жақты минусқа көйіп жер көрек бізге ана түбірасын алында плюс болу керек. Так, сол үшін мына жерде таңба не істейді өзгереді ме? Үлкен 6 минус 3x болады. Ya, мынау бізде иррационал теңсіздіктерге келетін есептердің ішіндегі ең қиыны. Иррационал теңсіздіктер деген сабақты қарап көріңіздер, сол жерде мен айтамын. Үлкен болған кезде, бұл ең баш айтқанда қиыны ма? Бұл есепті қалай шығарамыз? Сонда есептерден шығару. Бізде мына жақ екі түрлі жағдайда қарастырамыз. Бірінші теріс сан болған кезде қалай болады? Оң сан болса қалай болады? Деп екі жағдайда қарастырамыз. Бірінші. Егер теріс болатын болса, 6 минус 3x. Теріс деген 0-ден кіші. Онда біз не істейміз? Бұнда есептерде анықталу болсын ала саламыз. Ешқандай квадраттау не деген болмайды. Міне. Минус болған кезде, мына жақ теріс болған кезде, анықталу болсын ала саламыз. Ал егер мына оң жақ, мына жақ оң болса ше. 0-ден үлкен болса. Ондай кезде біз екі жақты квадраттаймыз. Ондай кезде екі жақты квадраттап шығарамыз. 8 қосу 2x минус x квадрат үлкен. Үлкен немесе тең 0-ден мына жерде айтпақшы. Үлкені 0-ден үлкен болу керек, мына жерде кішісін алдық біз. 0-ден үлкен немесе тең болған кезде біз екі жақты квадраттап шығарамыз. Міне, біздің есеп мына екеуінің де жауап болады. Екеуінен де алған жауапты біз не істейміз? Қазір біріктіріп соңында шығарамыз. Енді шығарайық мұны. Так. Мына жерде не шығып жатыр? 2 3-ке бөліп жердік қой, мына жерде 2 қалады. Так, мына жақта x квадратын алдында минус тұрғандықтан x квадрат минус 2x минус 8 кіші немесе тең 0-ден. Енді бұны шығаратын болсақ 2 Так, не болады? Мына жерде астына не шығады? X бір X екін табатын болсақ, 4 пен минус 2 шығады, ә? Так, минус 2 мен 4 шығады екен астында. Так, таңба 0-ден кіші немесе тең болғандықтан, біз мына аралықты белгілейміз. Мынау бізде анықтау болу сол. Ал мынау айтады, үстінде X 2-ден үлкен дейді. Сонда бізде қазір бір жауап шығып тұр, ол 2-ден неге дейін? 4-ке дейін деген. Бір жауап шығып тұр пока. 2-ден 4-ке дейін. Так, жауап 4-ке дейін деген бір жауап бар бізде уже. Так. Походу, жауап А болатын сияқты қазір көреміз. Енді екінші мынаны шығаруымыз керек. Бұл жерде не болады? 2 үлкен немесе тең X-тен. И астынан не шығады? Астын шығаруымыз керек енді біз. Ал астын шығару үшін бізде... Ашу керек енді квадратты. Так. 36 минус 3 пен 8 көбейтсек, 3 пен 6 көбейтсек 18, 36x квадрат и қосу 9x. Опа, x квадрат несі? X квадрат болмайды ол жерде. X, 2a, b ғой. И ары қарай 9x квадрат болады. Енді осыны шығаруымыз қажет біздің, е? Так, мына жақта 0 қалса. Так, мына екеуі ондай болады. Так, 2 кіші немесе үлкен еместен x-тен қала берсін. Так, мына жақта 0-ды қалдыратын болсақ, 10x квадрат болайын деп тұр. Минус 38x болайын деп тұр. И мына жақта қосу 28 болайын деп тұр ма? Так, есептің берілгенде қателеспесек болды, қазір ары қарай шығарамыз. 6 минус 3х-тің квадраты 36, так, 18 минус 36х плюс 9х квадрат бұл жақты дұрыс бәрі. Мына жаққа алып келдік 10х квадрат, так, минус 38х и мынаны алып келгенде
Минус 28 болды. Ешқандай қате жоқ сияқты. Так, енді мына жерден біз дискриминант шығару үшін астынан қаншаға қысқартып болады? Бәрін 2-ге қысқартып жіберуге болатын сияқты, иә? Бәрін 2-ге қысқартып жібереміз. Сонда бізде бұл теңсіздік не болады? 0 үлкен. Так, 5x квадрат минус 19x плюс 14 болады екен. Так, енді бұл жерде 70, 14 пен 5 десем, а, все, мен ветпен шығара салайын ары қарай. 5 пен 14-ті көбейтсек, мына жерде бізде 70 шығады ғой. Иә? Енді 70 қай кезде шығады? 5 пен 14-ті көбейткен кезде. Сонда түбірлері 5 пен 14. 5 пен 14 болады. Но қайттан 5-ке бөлеміз. Так, мен вет қолдана салдым. Сонда бұл жақтан шығатын нәрсе қазір қараңызда не болады? 2-ден x кіші. Так, мына жақта. И астында не шығып жатқанына қараңыздар. 1-мен не шығып жатыр? 2.10-дан 8 шығып жатыр. Мына жақта ол. Так, сонда осы екеуінің арасы ғой, өйткені мына жерде 0-ден кіші деп тұр. Сонда бұл жақтан екінші жауап шықты қараңыздар. Қандай жауап шықты? 1-ден 2-ге дейін деген. Ал енді бізге осы екі жауапты біріктіру керек. То есть, мына 1-ден 2-ге дейін және мына жақта не шығып тұр? 2-ден 4-ге дейін деген жауапты біріктірген кезде мына екеуі бірігіп кетеді та, 1-ден жай жақша неге дейін болады? 4-ке дейін болады есептің жауабы. Міне шынымен де А нұсқасында. Иә, күрделі есеп. Енді бұны жаңағыдай шығаруға да болады негізінде. Басында мен сіздерге көрсеттім ғой. Мына жауаптарды 4-ті, мысалы мына жерде 4-тер көп тұр, осы 4-ті орнына қойып көруге болады. Сосын мына жерде нені қойып көрер едік? Мына жерде 1-ді қойып көруге болады орындарына. Бірақ енді бәрі сіздер ол жерде нені ажырата алмай қалатын едіңіздер? Жай жақша бола ма, тік жақша бола ма? Өйткені ана мен мынаған ұқсас тағы жауап тұр ғой. Ал оны білу үшін бізде не істеу керек еді? Мына жерде есепті бәрібір шығару керек. Шығару керек болады. Так, осындай бір күрделі есеп түсіп қалды, иә? Жақсы, ары қарай жалғастыра беремін. 25-ші есеп. Так, теңсіздікті шешіңіз дейді. Так, түсінікті, екеуінің бұрышы бірдей, в принципе, проблема жоқ. Онда мынаны не деп аламыз? Синус квадрат дегенді 3 1 минус косинус квадрат деп ала саламыз. Сонда бізде барлығы косинус 2х-ке келді. Косинус 2х-ті қазір а деп алып кетеміз, сонымен бізде айнымалы негізетін есеп болады. 3 азайтылған 3 косинус квадрат 2х қосу 7 косинус 2х азайтылған 3 үлкен немесе тең 0-ден. Так, алдында минус тұр. Сондықтан барлығын минус 1-ге қойып тастасақ 3 косинус квадрат 2х минус 7 косинус 2х болады. Так, мына екеуі жойылып кетейін деп тұр ма? Жойылады екен. Сонда бізде мынау кіші немесе тең 0-ден жақшаның сыртына шығарамыз косинус 2х-ті. Онда 3 косинус 2х минус 7 кіші немесе тең 0-ден. Енді мына косинусты а деп алатын болсақ, бізде мынандай нәрсе болады. А 3а минус 7 кіші немесе тең 0-ден. Жеге-жеге 0-ге теңестіреміз. Ол кезде шығады бізде. Кім? А тең 0 біреуі, екіншісі 3-тен 7. Плюс минус плюс қай аралықты алу керек дейді? Минус аралықты алу керек. Енді бұл бізде бұл жерде не шығып тұр? Амыз мына екеуінің арасы шығып тұр ғой. Оны енді біз жүйе ретінде жазуымыз керек. Мына бізде қос теңсіздік жүйе болады ары қарай. Яғни а 0-ден үлкен немесе тең және а кіші немесе тең 3-тен 7-тен деп жүйе жазамыз. Енді а-ның орнына қайтадан косинусты алып келе саламыз. Косинус 2х үлкен немесе тең 0-ден косинус 2х кіші немесе тең 3-тен 7-ден. Енді қараңыздар, мына жерге мына астындағы теңсіздікке мән берейік. Косинус 3-тен 7 дейді. 3-тен 7 деген ол 2.3-тен 1 ғой. Косинус кез келген уақытта
мына x 2x қандай болса да бәрібір адам кіші болады. Сондықтан біз мынаған мүлдем мән бермей қойсақ болады. Бұл түсінікті ол. Әрқашан да орындалады ол, өйткені мында біз мына үстіндегі теңсіздікті ғана шығарсақ болды деген. Косинус 2x үлкен немесе тең 0-ден. Енді біз шеңберді еске түсіреміз. Я? Косинус 0-ден 0-дері косинустың қай жерде тұр? Қай жерде және қай жерде тұр? Так, мынау бізде π бөлінген 2 әрқашан косинус 0-ден үлкен болған кезде дәл соның терісін аламыз, яғни минус π бөлінген 2 болады. Енді есепті жазатын болсақ жауапты. Минус π бөлінген 2 қосу 2 πn. Я? Неге дейін? Неменен, бізден жерде 2x тұр бірақ. Π бөлінген 2 қосу 2 πn-ге дейін болып тұр. Барлығын 2-ге бөліп тастасақ, сонда бізде минус π бөлінген 4 қосу πn. Мына жерде π бөлінген 4 қосу πn болады. Есептің жауабы Б нұсқасында. Осындай айнымалы енгізетін, осындай теңсіздік келіп қалған екен. Жақсы. Мен де сіздерден ешқандай не келмей жатыр. Енді мүмкін түсінбей жатқанда шығарсыздар. Өйткені күрделі есептер. Шынымен де. Мынау 24 әсіресе. Так. 26. 7 килограмм теңіз суында 5% тұз бар. Суды буландырғаннан кейін судың құрамында тұздың пайызы 7%-ға тең болды дейді. Буландырғаннан кейін қалған теңіз суы дейді. Енді қараңыздар, мынау өте қызық есеп. Буландыру деген. Біз анау мен мына жерде кімдер отыр ғой? Ескендер, Әділбек. Сіздер пайызға байланысты есептік сабағымды көрген шығарсыздар. Бізде мынандай нәрсе бар, жалпы. Екі нәрсе қосылады да, екі нәрсе қосылып, бір үшінші нәрсе пайда болады ғой. Мындай көп есептерде осылай негізі. Екі ертінді қосылады, үшінші ертінді пайда болады деген нәрсе. Осыны керісінше де алуға болады да. Мысалы, бір разница жоқ та, осыны керісінше жазсақ та болады. Мысалы, бір не бар еді? 70 килограмм болатын теңіз суы бар еді. Ішінде қанша? 5% тұз болған. Осы нәрсе не істейді енді қараңыздар? Буланады деген сөз. Мынау екі нәрсеге бөлініп кетеді ғой. Көз қалай екі нәрсеге бөлініп кетеді. Надан су шығып кетеді. Су шығып кетеді и не қалады? Ертінді қалады. Қандай? 7% құрамында 7% тұз бар, ертінді қалады да и су ұшып кетеді. Деп, мынаны наоборот жазуға да болады. Буландыратын есептерге де осын қолдануға болады. Сонда мынау не шығып баратыр қараңыздар. Бізге мынаның барлық жерге не жазылу керек? Бір заттың пайыз жазылу керек. Тұз, тұз болса барлық жерге тұз жазуымыз керек. Енді бізде не ұшып кетіп баратыр? Не боланадыр? Су. Да? Су боланған кезде, су боландырғаннан кейін, судың құрамында тұз жоқ қой. Иә, бұл конверт тәсілі. Тұз бізде боланамайды, сондықтан су ғана боланады, ал ол судың, боланып кеткен судың құрамында тұз жоқ та. Сондықтан 0% деп жазылады да. Мына біз конверттік наоборот жазып шыққан сияқтымыз. Біз не істейміз енді? Мынау 2 қосылып жатқан 7% бен 0% біреу астына, біреу үстіне жазылады. Ал мына шығатын 5% ортаға жазылады. Конверт тәсілі. Так, 5-тен 0-ды азайтсақ 5x, 7-тен 5-ті азайтсақ 2x. Ал мына 70 кг ол мына екеуін қосқан кезде шығатын нәрсе. Сондықтан 70 килограммды біз неге теңестіреміз? Мына екеуін қосамыз 5 пен 2-ні. Соған теңестіреміз, сонда x тең 10 болады. Енді 10-ды алып, не істейміз? Мына әкеп орындарына қойсақ, не шығады бізде? Жауап шығады. Бірақ бізден именно не сұрап отыр? Бізде 0% ұшып кеткен суды сұрап отыр. Оның массасы міне тұр. 2x. Демек қанша? 20 килограмм суды боландырған кезде қалған теңіз су дейді, бізден оны сұрап жатқан жоқ. Мынау бізде буланған су. Буланған су. Бізден оны сұрап жатқан жоқ екен, бізде қалған су. То есть қалған деген 7% сұрап жатыр. Ол бізде қанша? Ол 5x. 5x деген сөз 50 килограмм не қалды? Теңіз суы қалды. 50 килограмм қалды. Есептің жауабы. Иә. Сонымен бұл қалғаны.
Осыны да қолдануға болады. Буландыратын есептерге оны да қолдана беруге болады. Так. Келесі, мынау не дейді бізде? Оппа. Келесі есеп бізде өрнекті ықшамда дейді. Мына екеуін бірге аламын мен қазір, қараңыздар. Синус альфа минус синус бетаға сал. Я синуспен шығатын сияқты. Синус альфа минус синус бета 2 синус альфа минус бета бөлінген 2. Я инажде косинус альфа плюс бета бөлінген 2 деген формула бойынша кетеді. Так, мына жақта синус 61 минус синус 59, я тоже қайтадан осындай формула 2 синус 61 минус 59 бөлінген 2 и косинус 61 плюс 59 бөлінген 2 болады. Сонда не шығайын деп жатыр. Так, мына жерде 2 87-тен 93-ті азайтамыз. Иә? Минус 6. Минус 3 ба? И мына жақта косинус. Так, екеуін қосамыз енді бізде. Екеуін қосқан кезде 180 бөлігі 90. А, косинус 90 градуста бізде 0, анан бәрі 0 болады. Понятно. И мына жақта не қалады? 2. Так, мына астына жазайын, иә. 2 синус 61-ден 59 айтамыз. 2 синус 1 градус. И мына жақта косинус. Та екеуін қосамыз бізде 120, екеуіміз 60. А, все шықты, есеп шықты. А косинус 60 градуста бізде не болады? 2-ден 1 ғой. Синус 1 градус жауапты. Синуспен алып кете беру керек, синуспен алу үшін бізде мына мен мынаны бірге жұптап алу керек, и мына мен мынаны жұптап алу керек болды. Ал бізде осындай жағдай орын алады. Иә, синус 1 градус шығады екен. Мына қысқарады. Косинуспен емес, сразу синуспен шығарып кете беру керек екен. Окей. Так, келесі, графигі берілген функцияның анықталмаған интегралын табыңыз дейді. Мынау бізде қандай функция? Бұл бізде гипербола, 1 бөлінген x қойна. Так, оның алғашқы функциясы интегралы. Так, интеграл 1 бөлінген x де x, ол бізде ln x. Плюсі жауап е нұсқасында. Ну, түсінікті сияқты. 28, 29 шардың диаметрі а сантиметр, ал жазықта шар центрінен б сантиметр қашықтық өтеді, қиманың ауданы табыңыз дейді. Так, енді бұл үшін бізге шарды салу керек болады. Шар. Так, былайынан шар салсақ. Не дейді бұл бізге? Шардың центрінен дейді. Б сантиметр қашықтық. Қима деген бізде әрқашында не болады? Қараңыздар. Қима ол бізде мынандай болады. Ол дөңгелек болады. Кез келген шарды былайынан кескен кезде, сол қалып кеткен жеріне қарасаңыздар, ол бізде дөңгелек болады. Сол дөңгелек ол бізде қима деп аталады. Сол қимаға дейінгі қашықтық бізде не дейді? Б дейді. Қимаға дейінгі қашықтық б, шардың диаметрі а дейді. Онда бізге шардың радиусы керек, мына жер керек бізге. Ол бізде а бөлу 2 болады. Шардың несі? Радиусы. Ол не үшін керек? Бізге мына шар дөңгелек бар ғой, қиманың. Оның радиусын табу үшін керек. Так, ондай болса, ол қиманың радиусын табу үшін біз не істейміз? Пифагор бойынша а бөлінген 2-нің квадратынан б квадратты азайтамыз. Бұл бізде r квадратты береді. Так, енді бізге қиманың ауданы, ал қиманың ауданы ол бізде πr квадрат, дөңгелектің ауданы. А, осы жерге r квадратты қойсақ болады. Сонда есептің жауабы π көбейтілген а квадрат бөлу 4 минус б квадрат болады. Жауап А-да тұр екен, иә? Иә, жауабы А нұсқасында. Шарға байланысты келеді, бірақ анау обычно бізге б, а-ның орнына сандармен келетін бұл есеп постоянно. Енді мына жерге бізге әріппен беріп қойыпты әдейі. А, б деп.
Kıymanı aldan tap dedi. Yaxsa bu tüsünüktü siyahtı. 29-cı hesap ya. Так, енді 30. Прогрессия дейді, мүшелер оң арифметикалық прогрессиядан D2-ге тең, мынандай болатын болса, A1-ді тап дейді. Окей. Так, не болады бұл жерде қараңыздар. A3 дегенді біз ашамыз. A1 қосу 2D деп. A2-ні ашамыз, A1 қосу D деп. A4-ті ашамыз, A1 қосу 3D деп. Және A5-ті ашамыз, A1 қосу 4-ді деп. Сонда не болып жатқанына қарайық. Бізден D бар ғой, сонда оны қойып шығатын болсақ. A1 қосу 4 бөлінген, A1 қосу 2. Азайту A1 қосу 6 бөлінген, и A1 қосу 8 болады, әне жерде. Енді бұны арғыра шығару үшін біз нәжеде кәрінбей теңдеу шығаруымыз керек. Ортақ бөлім беріп, арғыра пропорция қолданып шығаруымыз керек. Бірақ бұл жерде мен A1-ді на жауаптарына әкеп қойғым кеп тұр қазір. Олай уақыт құртпау үшін. И мен өзі түсіндім, что A1 не болатын, 1 болатын. Өйткені нәжеде көріп тұрсыздар ма, ортақ бөлім 9 болып тұр ғой. Демек, мынаған 1 қойсақ қазір шығатын сияқты. A1-дің орнына 1 қойып шығайық үстіне. Онда 1 қосу 4, 5. 5 болады. Астында 3. Азайтылған маған 1-ді қойсам мына 9 келді. Үстінде 7 болады. Енді көрейік осын шығарып, мынадай шыға ма екен. Ортақ бөлім берсек 9 береміз, маған 3 бермейміз ба? Сонда 15 болады. 15-тен 7-ні азайтсақ, мына действительно мынадай шығады екен. Орнына қойған кезде ол мынамен тең болды. Сонда бізде бірінші мүшеміз қанша болады екен? 1-ге тең болады екен. Ya, 1-ге тең болады екен. Жауап шықты. Енді оны шығарып уақыт құртпай қояйық. Теңдеуді шығарып астыр ғой, сіздер бәрібір. Но оңай жолы әрине, ОГТ кезінде осылай орнына қоя салған дұрыс болады. Та. Жақсы, онда сау болыңыздар. Жақсы, бүгін өте-өте қызық есептер, өте керемет есептер талдадық, ya. Келесі де бұдан да қиын-қиын есептер болады.